Сәлеметсіндеріне, құрылыс өндірісінің технологиясы пәні, дәріс тақырыбы, қадаларды батыру және қадаларды толтыру технологиясы. Дайындаған аға оқытушы Абдрахманова Қаламқас Аманбекова. Дәрістің мақсаты – қада және қадал фундаменттер түрлерін, қадаларды батыру әдісін, машиналардың түрлерін, және жабдықтарды таңдай алуды, алдын ала дайындалған қадаларды батырудың әдістерін, толтырылған қадаларды жасау әдістерін, құрастырмалы және тұтас құймалы ростверктер жасау әдістерін, және төтенше жағдайларда қада орнату процестері технологиясын білуді үйрену болып табылады. Тақырып бойынша мынандай дәріс жоспарлары бекітілді. Біріншіден, қада және қадалы фундаменттердің түрлерімен танысамыз. Қадалардың батыру әдісін, машиналар түрін және жабдықтарын таңдай білумен танысамыз. Алдын ала дайындалған қадаларды батырудың әдістерімен танысамыз. Толтырылған қадалардың жасау әдістерімен танысамыз. Құрылыс құрастырмалы және тұтас құймалы ростверктер жасау әдістерімен танысамыз, және төтенше жағдайларда қада орнату процесс технологиясымен танысамыз. Жалпы, қада жұмыстары өнеркәсіптік және азаматтық, ауыл шаруашылық, көлік құрылыстарының үймереттері мен ғимараттарының қадалы фундаменттерін құрған кезде орындалады. Және кешенді механикаландырылған технологиялық процестердің жиынтығы болып табылады. Қадалар үймереттер немесе ғимарат жүгін топыраққа беру, топырақтардың көтергіш қабілетін арттыру үшін және судың кіруін, жер үсті өткелдерін салған кезде топырақтың құйылуын немесе мүжіліп құлауын болдырмау үшін жағалар қабырғаларын қоршауға және басқа жағдайларға байланысты арналып жасалады екен. Қадалы іргетастар табиғи негіздегі фундаменттермен салыстырғанда жер жұмыстар көлемін шұғыл азайтуға, бетон шығынын кемітуге, жер асты бөлігін тұрғызудың еңбек сыйымдылығын және жалпы айтқанда объект құрылысының мерзімін қысқартуға мүмкіндік береді. Мына суретте тек мысал ретінде беріп отырмыз, бұрғыланатын іргетастың түрі, іргетастың басы берілген, темір құбыры көрсетілген, ұшы көрсетілген және топырақтың әрбір деңгейлері, яғни өсімдік қабаты дейміз, құмдақ, балшықты қабат, ең соңында қатты қабатқа дейін қадалы іргетасты батырады екеміз. Немесе соққылап енгіземіз, немесе бұрғылап енгіземіз. Қадалы іргетастардың конструктивтік шешімдерінің әр түрлігіне қарамастан, құрылыстың инженерлік, геологиялық және климаттық жағдайларын, ғимараттардың конструктивтік ерекшеліктерін, әсер ететін күштер шамасы мен бағытын, қада жұмыстарының технологиясын анықтайтын басқа факторларды ескере отырып, қаданың түрін немесе типін дұрыс таңдаудың зор маңызы бар. Және де құрылыс өндірісіндегі өзара байланысып жатқан факторларды ескеру қажет. Ол факторлар қандай? Біріншіден, климаттың ауыспалылығы әсер етеді, топырақтың жағдайлары әсер етеді, қада іргетастарының әр түрлілігі әсер етеді, қада конструкцияларының типтері әр түрлі болулығы әсер етеді, қаданы батыратын машиналардың номенклатурасының көптігі әсер етеді, және жұмысты орындаудың қолайлы технологиясымен ұйымдастырылуы да әсер етеді екен.
Қада жұмыстарының кешенді процестері дедік. Бұл кешенді процестерінің құрамына кіреді, яғни қандай процестерден тұрады десек, дайындық процестері жүзеге асырылады бірінші. Одан кейін негізгі процестер орындалады. Бұл негізгі процесіміз жаңағы дайын қадаларды батыру, немесе толтырып қадалар жасау технологиясы. Үшінші процесс бұл көлік процестері болып табылады. Енді дайындық процесіне келетін болсақ, дайындық процесінде қандай жұмыстар жүзеге асырылады? Бұл жағдайда жартылай фабрикаттар дайындалады. Қадаларды әзірлеу және оларды дайындау жұмыстары жүргізіледі. Және қадаларды батыруға даярлау процестері орындалады екен. Ал көлік процесінде қадалар мен осы жартылай фабрикаттарды жеткізу жұмыстары жүргізіледі. Қада қағу жұмыстары орындалғаннан кейін әдетте қадалы ростверктер жасалады. Қада және қадалы фундаменттердің түрлері дейміз. Қадалар жалпы топыраққа батыру тәсілі бойынша дайын түрдегі топыраққа әр түрлі тәсілмен қағылатын қағылмалы қадалар деп бөлінеді екен. Және материалы ретінде металл және ағаш темір бетондар қолданылады. Мұндай қадаларды арнайы жабдықтармен қағады. Ол жабдықтарға балғаларды жатқызамыз. Вибронығыздаушыларды айтуға болады және арнайы батырғыштары болады. Мына мысал суреттерден қадалардың бейнесін көруге болады және қимасын көрсетіп қойдық. Топыраққа батыру тәсілінің тағы бір түрі бұл тікелей топыраққа жобалық жағдайда дайындалған толтырмалы қадалар дейміз. Бұл толтырмалы қадаларға дәрісіміздің ортасына қарай толық тоқталып өтеміз. Мына суретте сол толтырылмалы қадалардың схемасының кезең-кезеңмен орындалуы мысал ретінде берілді. Аталып өткендей бұрандамалы қада дейміз. Бұрандамалы қадалар бұл жерге кабестан көмегімен енгізіледі дейді. Басында бұралмалы өзінің құрылғысы болады. Сол бұралмалы құрылғы топыраққа бұрай отырып енгізіледі. Бұрандамалы дедік, сосын бұрғымалы қадалар дейміз. Бұл жағдайда арнайы скважина қазып, оны бетон қоспасымен толтыру арқылы жасалатын қадаларды айтады. Жалпы қадалар өзінің түрлерінің пішіндері бойынша квадратты дейміз, тік бұрышты, көп қырлы, дөңгелек, тавр түрінде, екі таврлы дейміз, қуыс құбырлы, қабықша қадалар болып бөлінеді екен. Мына суреттен сол түрлерін көруге болады. Сонымен қатар, қадалы іргетастар өзінің жұмыс өзгешелігі бойынша діңгек қада және аспалы қада болып бөлінеді. Діңгек қадалар ғимарат жүгін өздерінің төменгі ұштарыменен тікелей тығыз топырақтарға береді. Ал аспалылар ғимараттың жүгін ең алдымен топыраққа өздерінің бүйір жақ беттерінің үйкелісу кедергісімен береді екен. Мына суреттерде діңгек бұрандамалы іргетастың мысалы көрсетілген. Сосын аспалы қаданың мысалы көрсетіліп отыр. Жалпы қадалар өзінің материалдары бойынша да бөлінеді. Жасалатын материалдары, яғни ағаштан жасалуы мүмкін, бетондардан жасалады, темір бетондардан, металдардан жасалып қағылады екен. Діңгек қадаларды
тығыз топырақ тереңдігі қаданың мүмкін ұзындығынан сәйкесінше болған жағдайда қолданады. Бұл қадалар шөкпейді, яғни топырақ отырмайтын болады. Егер тығыз топырақ неғұрлым терең орналасса, аспалы қадаларды қолданған жөн. Мына мысал суреттерден ағаш материалынан жасалған қадаларды көруге болады. Ағаш қадалар қазіргі таңда көп қолданыс таппайды. Қадалы іргетастар орнатылғаннан кейін ростверктер жасалады. Мына суретте темір бетонды құймалы ростверкті байқауға болады. Бұл қадаларды біріктіретін конструкция болып табылады. Және топырақтың негізіне ғимараттың жүгін бір келкі беру үшін қызмет жасайды. Жалпы ростверктердің өзі құрамалы ростверк болады екен, құрамалы құймалы ростверк болады, және тұтас құймалы арқалық түрінде болады, сонымен қоса тақта түріндегі ростверктерді атап өтуге болады. Мына мысалда да ростверктердің құрылысы көрсетілген. Және іргетастардың тағы бір түрі бұл шпунтты қадалар деген бар. Шпунтты қадалар бұл тұтас қатарымен, яғни қаданы қадаға өзара тығыз қосумен батырлып отырып жасалады. Оларды жер астындағы сулардан оймаларды қорғау үшін қолданады. Және қазан шұңқырлардың тік жақтарын бекіткен кезде, жағалар жасаған кезде, айлақтарды орнатқан кезде шпунтты қадаларды пайдаланған дұрыс болып саналады. Ең көп тараған бұл металл шпунтты қадалар болып табылады. Олар өзара беріктігі мықты және су өтпейтіндігімен жоғарғы дәрежеде қамтамасыз етеді. Металл шпунтты қадалардың ұзындығы 12 метрден 25 метрге дейін болуы мүмкін. Құрылыста ең көп қолданылатын қадалардың бір түрі бұл темір бетон қадалар болып табылады. Олардың көлденең қимасының пішіні және ұзындықтары әр түрлі болады екен. Қабылдайтын жүгіне қарай және топырақтың түріне байланысты кәдімгі дейміз немесе дағдылы арматуралы жаппай шаршы қималы қадалардың ұзындығы 3 пен 16 метрдің аралығындағы темір бетон қадалар, қимасы 20-20 болатын, 60-тан 60-қа дейін болатын қадалар бар. Ал алдын ала ширатылған арматурасы бар ұзындығы 9 пен 20 метр аралығындағы темір бетон қадалар, бұлардың қималары 25-те 25-тен 40-та 40 сантиметр аралығында жасалып шығады екен. Мына суреттен осындай темір бетон қадаларды көруге болады. Міне мынау қимасы, мынау сол темір бетон қаданың ұзындығы. Құбырлы темір бетон қадаларының сыртқы диаметрі 50-ден 80 сантиметрге дейін болады екен. Олардың әрбір үзбелері болады. Бір-бірімен жалғасқан ол үзбелердің ұзындығы 4 метрден 10 метр аралығында болады. Оларды қосу арқылы ұзындығы 30 метрге дейін қадаларды жалғастырып шығуға болады екен. Биік азаматтық және үлкен аралық өнеркәсіптік ғимаратты тұрғызған кезде тректері 500 бен 1000 тонна болатын және одан да көп жүкті көтеретін қадалы іргетастар салынады. Бұл жағдайда экономды шешім бұл құбырлы қадаларды қолдану болып есептеледі екен. Өнеркәсіптік және көлік құрылысында терең салынатын іргетастар және негіздер жасау үшін диаметрі 1-де 10-2-ден
14 метрге дейін болатын. Бұндағы секция ұзындығы 4-8 метр аралығында болатын темір бетонды қабықша қадалар қолданылады. Оларды батыру барысында қоса отырып, қажетті ұзын қабықша қадалар алуға болады. Қабықша қадаларды көбіне әлсіз топыраққа тұрғызылатын үйлерді салған кезде, және сейсмикалық қауіпті аймақтарда, батыру және жылынатын күштері жоғары болған жағдайларда, сонымен қоса көпірлер мен өтпе жолдарды салған кезде осы қабықша қадаларды қолданады екен. Суреттен көруге болады қабықша қаданың түрін. Балға қимылының бұзу әсерін азайту үшін қаданың үстіңгі бөлігі тормен арматураланады, ал қағып батырарда басына ағаш сынасы бар металл қаптамасын кигізе отырып, бұл қабықша қадаларды орнатады екен. Енді қадаларды батыру әдісіне және машиналардың түрлеріне және жабдықтарды таңдауға тоқталайық. Алдын ала дайындалған қадаларды батыру әдісін таңдау бұл топырақ жағдайларына байланысты, қаданың конструкциясына байланысты және массасына байланысты болады. Қада қағу кең тараған әдісінің бірі ол механикалық және дизель балға екен. Сирегірек кездесетіні бұл ауа бу балғасы көмегімен соқпа батыру болып табылады. Бұл әдісті барлық топырақ жағдайларында қолдануға мүмкіншілік бар. Оның құндылығына, яғни әмбебаптылығы, әр түрлі энергияларды пайдалануға болатын қада қағу механизмдерінің салыстырмалы оңайлықтары жатады екен. Қада батырудың бір кемшіліктері болады. Ол кемшілік қада басының қирауы және үлкен диаметрлі қабықша қадаларды батыру қиыншылығы, имараттар мен имараттардың маңындағы қада бағаналары жұмысының топырақтың теңселуіне, құрылыс конструкцияларына зиянды әсер етуі болып табылады. Мына суреттен штангалы дизель балғаны байқауға болады. Бұл дизель балғалардың түрлері бар. Дизель балғалар агрегаттарының әр түрлі құрылымдылығына қарай жіктеледі. Яғни масса параметрлері бойынша соққы беретін бөлігі жеңіл соққы дейміз. Бұл жағдайда ол соққы салмағы 700 кг-ды берсе, ауырлығы орташа дейміз, яғни 2000 кг-ға дейін соққы салмағын береді екен. Ал өте ауыр дейміз, бұл 2500 кг-нан жоғары болған кездегі соққы салмағын көрсетеді. Қада батырудың кемшіліктеріне жаңа атап өттік, яғни қада батыру барысында қаданы ұрғылап жатқан кезде жердің тербелісі маңайында орналасқан ғимараттарға үлкен әсерін тигізеді және қағып жатқан кезде қаданың басы қирап кету мүмкіндігі бар екен. Қадаларды батырудың әдістерін атап өтейік. Бұл әдістердің бірі дірілдетіп батыру дейміз. Дірілдетіп батыру бұл топырақтың түрі борпылдақ құмды жағдайда және құмайт суға шылыққан топырақтарда қадаларды дірілдетіп батыру жұмыстары жүргізіледі. Ал дірілдетіп басып енгізу бұл жұмсақ, созымды, аққыштығы созымды, аққыш саздақ топырақтарда және саз балшықтарда қадаларды батыру кезінде қолданылатын батырудың әдісі болып табылады. Ал статикалық күшпен басып енгізу бұл аққыш консистенциялы саз балшықты топырақтар болған кезде статикалық күшпен басып енгізу әдісі қолданылады. Қадаларды қағу үшін арнайы тоқпақтар және тоқпақ жабдықтары
дизельді ауа бу және гидравликалық балғалар, сонымен қоса дірілдеткіш балғалар, дірілдеткіш батырғыштар қолданылады екен. Қада қағатын балғаны қадаға түсетін күшке және оның массасына сүйене отырып таңдаймыз. Сонымен балға соққысының қажетті ең аз энергиясы мұна формула арқылы анықталады екен. Мұндағы А деп отырғанымыз 25 джоль килоньютонға тең коэффициент болып табылады. П деп отырғанымыз қадаға түсетін мүмкіндік есептік күші болып есептеледі. Соққы беретін есепті энергиясы бар қабылданған балғаларға да арнайы олар шарттарға сәйкес келу керек. Ол шарттар балғаның толық массасына, қаданың массасына және қабылданған балға соққысының есептік энергиясына байланысты және қада материалына, балға түріне байланысты қолданылатын коэффициенттеріне тәуелді болады екен. Темір бетонды қадаларды қаққан кезде құбырлы дизель балғалар және екі қимылды балғалар үшін бұл жағдайда қолдану коэффициенті 6-ға тең болады, ал бір қимылды балғалар мен штангалы дизель балғалар үшін бұл жағдайда коэффициент 5-ке тең болады екенде, аспалы балғаларды қаққан кезде коэффициенті 3-ке тең болады екен. Сонымен қоса соққы энергиясының есептік мәндеріне байланысты, аспалы және бір қимылды ауа бу балғалары үшін арнайы формуласымен анықталады. Құбырлы дизель балғалары үшін арнайы формулаға салынады, штангалы дизель балғалары үшін және екі қимылды ауа бу балғалары үшін жаңағы паспорт мәліметтеріне қарай алынады. Бұл жағдайда балғаның соқпа бөлігінің массасы ескеріледі де, балғаның соқпа бөлігінің нақты құлау биіктігіне көбейту арқылы анықталады. Коэффициенттері бұл жағдайда әртүрлі болады. Қада батыратын қондырғының сменалық пайдалану өнімділігінде арнайы формуламен есептейміз. Бұл жағдайда ол қондырғы уақыты бойынша пайдалану коэффициентінің смена ұзақтылығына көбейтіндісінің цикл ұзақтылығына қатынасына тең есептеліп алынады. Өлшем бірлігі қада сменамен, яғни қада ауысыммен ескеріледі екен. Яғни деректі уақытта қада қағу жұмысын орындау үшін қада батыратын қондырғылардың қажет сандары да есептеледі. Ол қажет сандарын ескеру үшін, есептеу үшін объектіде қағылатын қадалардың саны, ол қондырғының сменалық пайдалану өнімділігін және қада қағудың деректі мерзімін көбейте отырып, бұларды жалпы жұмыс көлеміне, яғни көлемінің осыған қатынасына бөлу арқылы анықтайды. Енді алдын ала дайындалған қадаларды батыру әдістеріне тоқталатын болса, негізгі жұмыстар өндірісі басталуына дейін құрылыс алаңында дайындық жұмыстары орындалады. Бұл дайындық жұмыстарына геодезиялық бөлу жұмыстарын, жерде ғимараттың, қадалар қатарының және қадалар қағу нүктелеріне белгілеп, қадалы іргетастардың тік белгілерінің өстерін бекіту жұмыстары, қада жұмыстарын орындау үшін негізгі және қосалқы жабдықтарды жеткізу жұмыстары, жинақтау және объектіде сынау жұмыстары кіреді екен. Қадаларды батырудың негізгі жұмыстарының құрамына жатқызамыз, тоқпақты қондырғыны батырылған қададан келесі қада қағу орны ауыстыруды жатқызамыз. Строплау және қаданы тоқпаққа қарай сүйреуді айтамыз. Қаданы батыру нүктесіне қондыруды және жобалық қалпына дәлелдеуді айтамыз. Қадаға бас қаптамасын бекітуді,
батырғышты орнату және қаданы ілмектен босатуды айтамыз. Және қаданың қалпын дұрыстап батыруды, батырғышты және қағылған қададан қаптаманы алуды айтады екеміз. Бұл жалпы қада батырудың негізгі жұмыс операцияларының реті болып табылады. Қадалы іргетастардың негізгі жұмыстарына қаданы батыру, қажет ұзындығы бар арматура қалдырып, қадалар бастарын кесу және қада аясы қабылданғаннан соң ростверктерді жасау айтылады. Қада қағу циклінің ұзақтылығы батыру және қосалқы жұмыстардың нақты уақыттарынан құралады. Формулаға сүйенетін болсақ, формуладан мені көруге болады цикл ұзақтығын және қосалқы жұмыстардың нақты уақыттарының қосындысынан тұратындығын көреміз. Қадалар кетастарды құру тәжірибесі бойынша батырудың нақты уақыты бұл циклдің жалпы ұзақтылығынан жартысынан көп болмайды екен. Батыру тәсілін және батырғыш типін дұрыс таңдау арқылы қада қағу уақытын едәуір кемітуге болады. Өйткені қосалқы жұмыстардың еңбекті дұрыс және дәл ұйымдастыру жолымен қысқартуға да болады екен. Қада батырғыштың не ол немесе бұл типін таңдау үшін негізгі мәліметтер ол инженерлік және гидрогеологиялық іздеулердің нәтижесі болып табылады. Және қада массасы мен ұзындығына да байланысты болады екен. Қадалар құрылыс алаңына автомобиль көлігімен жеткізіледі. Биіктігі 2 метр қатармен жұмыс өндіру орнына жақын үйіледі және бастарын тоқпаққа, яғни бастары бұл жерде ұштарын бір жаққа қаратып, көлденең жайып қояды. Қадалар тоқпаққа тегістелген жер бетімен сүйретіліп жеткізіледі. Тоқпаққа 5 метрден артық емес аралықта жатқан қаданы айналмалы платформаның рамасына бекітілген астыңғы бұрма блогы арқылы жұмыс арқанымен тартып әкелінеді. Қаданы көтеру және оны батыру алдында тоқпақ жебесіне орнату үшін строплауды мынандай тәсілдермен орындауға болады. Яғни көтергіш ілмегінен оның ұзындығы 8 метрге дейін қадаларды болған кезде және әмбебап строппен дейміз, үнемі қолданылатын строппен қыспаққа, яғни ұзындығы 8 метрден артық болған жағдайда топсалы бекітілген қаптамалармен ілет, яғни бұл ұзындығы 6 метрге дейін болған қадаларды көтеру және батыру алдындағы жебесіне орнататын строплаудың тәсілдері болып табылады. Қаптамалар тоқпақтың бағыттаушысына қаданы бекіту, қада басын балғаның соққыларынан қираудан сақтау және соққыны бір келік тарату үшін қажет. Қадаларды дәлме-дәл белгілі технологиялық жүйелермен қағу керек. Суретке қарасақ, қағудың бір ізді қатарлы схемасын байланыссыз топырақтарда қолданады. Мұндай қағу схемасы балшықты және саз топырақты ғимараттардың бір келкі отыруына әкеліп соғады екен. Ортадан шетіне қарай, яғни шоғырланған, нашар сығылатын топырақтарда болуы мүмкін. Әйтпесе қадалар қағу барысында батырылған қадалар жағынан топырақ бір келкі тығыздалмағандықтан еркін сыртқа, яғни сыртқы жағына қарай ауып кетуі мүмкін. Яғни мына бір ізді қаданы қағудың батыру үлгісін айтып отырмыз. Мәселен, бірінші қағылатын қада мында көрсетілген, екінші қада мында көрсетілген, үшінші қада көрсетілген, төртінші қада көрсетілген,
Яғни, бұл жерде топырақтың түріне қарай бір ізді қатарлап қаданы қағамыз. Себебі бұл жынағы белгілі бір себептерге байланысты ауытқу немесе қадалардың топыраққа қағылу барысындағы кемшіліктері болуы мүмкін. Екінші, қадаларды қағудың батырудың үлгісі бұл шоғырлай отырып қадағау дейміз. Бұл сығылатын топырақтарда қағылады екен, өйткені қағу барысы кезінде батырылған қадалар жағынан топырақ бір келкі тығыздалмағандықтан сыртқы жағынан алып кетеді. Байланысты топырақтарда бөлмелі секциялық қағу схемасы екі кезеңмен жүргізіледі. Үшінші суретте. Қада алаңының секцияларға бөлініп тастайды екен бұл жағдайда. Бірінші кезеңде көрші қатарларды жіберіп, қадалардың бірнешесін бір мезгілде қағуға болады. Екінші кезеңде жіберілген қатарлардың қадалары қағылады. Бұл әдіс қада алаңының барлық топырақтарына жүкті бір келкі беруге мүмкіншілік береді екен. Сөйтіп қаданы қағудың, батырудың үш мынандай тәсілін көруге болады. Бір ізді қатарлы, шоғырланған дейміз міне, бірінші, екінші, үшінші шоғырландыра отырып қағу. Одан кейін секциялы дейміз, топырақтарды бөлмелеп қағу дейміз. Бұл жағдайда бірнеше секцияларға бөлініп тасталынады. Қаданы қағудың, батырудың тағы бір түрі соққылап батыру дейміз. Бұл қада қағуды оны топыраққа қондырып және дұрыстаған соң бас қаптамасына балғаны ақырын түсіруден бастайды. Балға салмағының әсерінен ол топыраққа батады. Қаданың бағытын дұрыс қамтамасыз ету үшін бірінші соққыларды балғаның көтерілу биіктігі аз болған жағдайда өндіреді. Яғни бұл 0,14 пен 0,15 метрден артық болмауы керек. Қағу басында жеке қимылды аспалы балғаның соқпа бөлігінің құлауының орташа биіктігін белгілеп, қада әр метр батқан сайын соққы санын санап отыру керек. Қағудың соңында қада ұшы шамамен жобалық белгісіне батырылғанда немесе жобалық қабыл алмаған кезде аспалы және бу ауалы балғалар көмегімен қағу әр қайсысы 10 соққыдан өндіріледі. Қаданы қос қимылды балғалармен және дизель балғалармен батырғанда желіктің көптігінен соққыларды санауға тіпті мүмкін болмай қалады. Осындай жағдайларда қабыл алмауға қаданың 1 минутта бату шамасы алынады. Қабыл алмауды қате жібермеушілігі 1 миллиметрден артық емес өлшенеді екен. Ұзақтылығы 3-4 күн үзілістік бақылаудан кейін қабыл алмауды бермеген қадалар қайта тексеріп, соққысын өткізеді. Қадалар бастарын кесу еңбекті көп сіңіруді қажет ететін операциялардың бірі. Оны қаданың материалына және атқаратын міндетіне, ростер конструкцияларына, жұмыс өндіру жағдайларына байланысты әр түрлі тәсілдермен жүзеге асыруға болады. Стержінді арматура бойлай периметр бойынша орналасқан темір-бетонды қадалардың бастарын пневматикалық балғамен кескенде бетонда қалдыратын арматура шығуының ұзындығына сәйкес жерден кесіледі. Ал қаданың алып тастайтын бөлігі кранмен ұстап тұрылады. Арматураны газбен немесе электр дәнекерлерімен кесіп тастайды. Содан кейін кувалды соққыларымен қаданы сындыратын белгіде бетонды шауып қысқартады. Темір бетонды қадалардың бастарын қада кескіштермен кесу бұл үдемелі жағдай болады. Мысалы, кран немесе гидрофицияланған экскаватор жебесіне ілінген гидравликалық қада кескіштері бірнеше зарыздарда қадалар бастарын бұраумен арматура шығаруының қажет ұзындығын және кесік бетінің жеткілікті тегістелгенін қамтамасыз етеді. Арматура газбен кесіліп тасталады. Темір бетонды қадаларды кесу үшін екі дөңгелек арадан тұратын құрылғыларды қолданады. Оны қажетті биіктікке орнатады да қысқыш табандармен бекітеді. Электр қозғалтқышы жүргізілген кезде дөңгелек аралар айналып отырады да олар
беру механизмдері арқылы қадаға тақалады. Келесі әдістің бірі бұл тербелмелі және діріл соқпалы әдіс дейміз. Қаданы тербелмелі әдісте дірілдеткіш машиналар бұл қадаға динамикалық әсер тигізетін діріл батырғыштар көмегімен батырылады. Олар топырақ пен қаданың бүйір бетінің үйкелісін шұғыл кемітуге мүмкіншілік береді. Діріл батырғыш қадаға тербеліс беретін бас қаптама арқылы қосылады. Осының нәтижесінде өзінің ауырлық күшінің батырғыш массасының әсерімен топыраққа батырылады екен. Қадаларды дірілдеткіш балқалар арқылы діріл соқпалы тәсілмен батыру бұл өте универсал болып есептеледі. Олар түрлері бойынша электр, пневматикалық, гидравликалық және іштен жанатын қозғалтқышы бар дірілдеткіш балғаларға бөлінеді екен. Ең көп таралғаны бұл серіппелі дірілдеткіш балғалар болып есептеледі. Олардың жұмыс жасауы бұл қарама-қарсы бағыттарда баланстары бар белдіктер айналғанда діріл қозғаушы оқтын-оқтын тербеліс жасайды. Діріл қоздырушы соққышы мен қада аралығындағы саңылау діріл қоздырушы тербелісінің амплитудасынан аз болғанда соққыш қаданың бас қаптамасынан мезгіл-мезгіл сайын ұрып отырады. Дірілдеткіш балғалар өздері жөнге келе алады, яғни қадалар батуына қарай топырақ кедергісі көтерілген сайын соққа энергиясы да көбейе береді екен. Бұл тербелмелі және діріл соқпалы әдістер арқылы қадалы іргетасты жерге батыру технологиясы. Қадаларды басып енгізу және дірілдетіп басып енгізу дейміз. Бұл жағдайда технология қалай жүзеге асырылады? Қадаларды статикалық батыру, немесе басып енгізу тәсілінің қауға қарағанда бір қатар артықшылықтарын атап өтуге болады. Яғни ол артықшылықтар қаданың энергия сыйымдылығы және батыру уақытының қысқаруында. Батыру дәлдігі және аз процентті арматураланған әр қаданың көтеріш қабілетін анықтау артылады екен. Шу және теңселу деңгейі едәуір төмендейді. Бұл қаданы үймеретке жақын жерде батыруға мүмкіндік бере алады. Бұл бізде артықшылығы. Қаданы статикалық және дірілдетіп басып енгізу қадаға массасымен немесе массамен дірілді қатар әрекет ететін қондырғы арқылы орындайды. Бұл үшін бағыттаушы рамамен, таяныш тақтамен, басып енгізуші полистаспен қосылған қысымды беретін, бас қаптамамен жабдықталған екі трактордан тұратын қондырғыларды пайдаланады. Трактордың біреуіне жүк көтергіш, ал екіншісіне тартушы лебедкасы орнатылады. Діңгекті тракторды қада қағатын жердің үстіне орналастырады, содан кейін кіші лебедка арқылы таяныш тақтаны жерге түсіреді. Сосын барып таяныш тақтаға қосымша жүк тракторын орнатады. Қаданы алдын ала кіші лебедка көмегімен жерде тұрған діңгегінің ойығына орнықтырылады. Үлкен лебедкадан күш бас қаптамасына беріледі, ол бағыттаушылармен қаданың енгізіп батуын қамтамасыз етіп ауыса бастайды. Қондырғымен бір сменада ұзындығы 6 метрге дейін 13-15 қада батырып жұмыс жасауға болады екен. Қаданы дірілдетіп басып енгізу тәсілі бұл өте тиімді. Дірілдетіп басып енгізілетін агрегат 2 рамадан тұрады. Артқы рамада трактор қозғалтқышынан істейтін электр генераторы болады және 2 барабанды лебедкасы болады. Ал алдыңғы рамада тербелмелі батырғышы бар бағыттаушы жебелері болады екен. Тербелмелі батырғышты және агрегат лебедкасын іске қосқаннан соң қада өз массасы, тербелмелі батырғыштың массасы және қадаға тербелмелі батырғыш арқылы болып енгізілетін арқанмен берілетін трактор массасының бөлігі арқасында батырылады. Қадаға бір мезгілде рессор астындағы тақтасы бар төмен жиілікті батырғышпен туатын дірілдеу әсерін тигізеді екен.
Одан кейін қаданы бұрап батыру тәсілдейміз. Бұнда ең алдымен қадалар жылынуға істеуі мүмкін электр беру желілерінің діңгектер астына іргетастар орнату үшін қолданылады. Автомобильдер негізінде құрастырылған бұрау агрегаттарында жұмыс органы, төрт шығармалы тректері болады, жұмыс органын айналдыратын және енгіштейтін жетектері болады, гидрожүйесі болады, басқа да басқару пульттері және қосалқы жабдықтары болады. Жұмыс органының конструкциясы мынадай операцияларды орындауға мүмкіндік береді. Бірінші, жұмыс органы құбырының ішіне бұрандалы қаданы тартады. Бұл тіктен 45 градус аралығында қаданың бату бұрышын қамтамасыз етеді. Өстік күшті қатар пайдаланып, айналдыру арқылы топыраққа қаданы батыра алады. Қажет болғанда топырақтан қаданы бұрап та шығара алады екен. Бұның жұмыс органын айналдыруды және оның еңкіші тиісті редукторлар арқылы автомобиль қуатынан сұрыптау қорабынан жүзеге асырылады. Қаданы бұрау әдісімен батыру жұмыс операциялары қаданы қағып немесе дірілдетіп батыру әдісімен орындалатын операцияларына ұқсас болады. Қаданы шаюмен батыру дейміз. Шаюды қолданып қаданы батыру үшін топырақты қопсытады, сосын қадаға бекітілген диаметрі 38-63 мм бірнеше түтіктерден қысым әсерімен ағатын су ағысымен жартылай жуылады. Сонымен қада ұшындағы топырақтың кедергісі төмендейді. Ал оқпан деп отырған бұл кен орнын ашу мен жерасты жұмыстарына қызмет етуге арналған жердің бетіне тік немесе көлбеген шығысы бар күрделі кен қазбаларын айтады. Бойлай ағатын су топырақты шаяды, ол өз кезегімен қаданың бүйір бетінің үйкелісін азайтады. Шаю түтіктерінің орналасуы бүйірлі, егер 2 немесе 4 ұштықтары бар шаю түтіктері қаданың бүйірінде болғанда, және егер бір немесе көп ағысты ұштық батырылатын қаданың ортасында орналасса, орталық болуы мүмкін. Бүйірлі шаюда қаданың бүйір беті бойынша үйкеліс күшін азайтуға тым қолайлы жағдайлар тудырады. Топырақты шаюға су құбырларға 0,15 мегапаскальдан кем емес қысымдар беріледі екен. Қаданы электросмос көмегімен батыру дейміз. Бұл жағдайларда қаданы балшықты топырақтарға батырған кезде бұл әдістерді қолданады. Катод ретінде электр желісіне қосылған батырылатын қаданы айнала тұрақты тоқтың уақытша әсерінен топырақ ылғалдылығы көбейеді және онда суға шылыққан зоналары пайда болады. Топырақтың тіке және бүйір кедергілері азаяды. Сондықтан катод қаданың батуы жеңілденеді. Анод міндетін атқаратын алдымен қағылатын қаданың маңында дымқылдығы төмендеген топырақ зонасы пайда болады. Тоқ беру тоқталған соң жер астындағы сулар бұрынғы қалпына келеді және катод болған қаданың көтергіш қабілеті өседі екен. Толтырылған қадаларды жасау әдісі дейміз. Толтырылған қадалар бұл скважиналар жасау тәсілімен, құру технологиясымен және пайдаланылатын материал түрімен жіктеледі. Толтырылған қадалар жасау үшін скважина бұрынғы станоктарымен бұрғылауға немесе арнайы тескіштермен тесуге болады. Топырақ бірінші жағдайда скважинадан шығарылады, екінші жағдайда скважина қабырғалары тығыздалады. Мына суреттен қарап отырсаңыздар, толтырылған қадалардың жасау әдісінің кезең-кезеңмен жүзеге асуын байқауға болады. Пайдаланатын материал түрі бойынша қадалар бетон, темір-бетон, топырақ бетон, құмды, топырақты болады бұл жағдайда. Толтырылған қадалар цилиндрлік немесе конус тәрізді болуы мүмкін.
Толтырылған қадарлар жасау барысында ең күрделі операция бұл бетон қоспасын төсеу және оны тығыздау болып табылады. Жұмыс технологиясы дұрыс болмаған кезде скважина қабырғалары опырылады. Скважина өтісін бұрғылау бұл кранның дірілдетіп басып енгізетін машиналар және соқпа қимылды машиналар көмегімен жүзеге асырылады. Машина таңдау топырақтың геологиялық құрамына, оның физико-механикалық сипаттамасына, толтырылған қаданың биіктігі мен диаметріне, жабдықтың техникалық сипаттамасына байланысты болады. Ұтымды варианты бұл техника-экономикалық көрсеткіштерді салыстыру арқылы қабылданылады. Камуфлетті қадалар дейміз. Бұл камуфлетті қадалар деп бетон қоспасымен толтырылған, құмырда белгілі мөлшердегі қуат жарылу нәтижесінде пайда болған, ұлғайтылған табаны бар қадаларды айтамыз. Мына суретте міне камуфлетті қадалар дейміз. Яғни, камуфлетті қадаларды құру процесі мынандай жүйеліктермен орындалады. Бірінші, құмыр бұрғыланады. Құмыр деп отырғанымыз міне. Құмырды бұрғылап дайындайды. Оған айналдырма құбыр және қуат түсіріледі. Қуат дегеніміз мына жерде жарылатын жарылғыш зат. Айналдырма құбыр бетон қоспасымен толтырылады. Құмыр бетон қоспасымен толтырылады. Және скважина түбінен 1-1,5 метр биіктікке көтеріледі де құбыр шынағы қуат жарылған соң кеңейтілген қада табанын жасап, қоқысты бетон қоспасымен толтырылады. Міне, салынғаннан кейін көтеріледі, түбіндегі жарылғыш жарылғаннан кейін түбінде мынандай ойма пайда болады. Бұл ойманы бетонмен толтырады. Қаңқаның бір бөлігі қадада бетондалса, екінші бөлігі қада мен ростверктің қосылуына мына жерде арналады екен. Жиі тапталған қадалар дейміз. Бұл құру процесі шойын башмакпен жабдықталған айналдырма құбырды батырудан басталады екен. Жиі тапталған қадаларды жасау әртүрлі тәсілдермен жүргізіледі. Яғни тәртібі алдымен тақ қадалар бетондалады. Сосын бетон 25%-ға маркалы беріктікке жеткен соң жұп қадаларды жасауға кіріседі. Үлкен көтергіш қабілеті бар жиі тапталған қадаларды күрделі топырақты жағдайларда пайдалану тиімді болып есептеледі. Енді төтенше жағдайларда қада орнату дейміз. Бұл технологияның өзінің ерекшелігі бар. Ыстық климаттық жағдай бұл төтенше жағдай, яғни ыстық климатты аймақтарда қада іргетастары кең қолданылады. Бұған себеп топырақ жағдайы және сейсмикалық белсенділігі. Қада фундаментінің қолдану тиімділігі қаданың ұзындығына, оның конструкциясы және құру әдісіне байланысты болады. Қазақстан және Орта Азия республикаларының топырақ жағдайларына ұсынылатын қадалар үйлесімдері көп, яғни суреттерде көрсетіліп кетті. Қада үйлесімінің қайсысы болса да бір жағынан құрылыс алаңының инженерлік геологиялық жағдайларына, екінші жағынан қадаға әсер ететін күштерге байланысты болады. Өзіне тән ең нәтижелі қолдану саласы болады. Қағылатын қадалардың ішінде құру технологиясы ең жеңіл призмалы түрі болып табылады екен. Жалпы сіздердің назарларыңызға ұсынылған қадалар жөніндегі мәлімет осымен аяқталды. Негізгі әдебиеттерге сүйене отырып, берілген тақырыптарды толықтыруларыңыз қажет. Сонымен қатар бақылау сұрақтарына жауап іздеулеріңіз міндетті. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.